сонда әлгінгі жұмыстар бүрген бір үлкен ағамыз бейіл маған 1974 жылы Жезқазған теледидарында өткізген айтысымның сценарийін тауып берді. Демек 40 жыл бұрын басталды деген сөз ғой бұл шаруа. Енді ол менің айтысқа келуімде бір бөлек себеп жоқ. Өзім әуелден шығармашылыққа, өлеңге, поэзияға, әдебиетке өсіп болған соң, сосын теледидардың редакторы болып келгеннен кейін біріншіден, екіншіден біздің еліміз Жезқазған ұлытау өңірі қазір ауыздан түспей тұрған. Кешегі үлкен ақындардың жұрты Қожабай Тоқсынбайұлы деген Құнанбаймен тұстас үлкен ақын болған, оның әңгімесі көп. Болман Қожабаев деген ақын болды. Тайжанның өнер ашқан жерлері, Итемгеннің, бірталай халық ақындарының ізі қалған жер. Бала кезден құлаққа сіңген өлең бар. Сосын телевизияның мүмкіндігін пайдаланып теледидардың айтысын неге өткізбес деген жас кез ғой, 22-23 кезім болу керек. Сондай бір идея басқа келді де, сол телевизияның мүмкіндігімен мен алғашқы айтыстар өткіздім Жезқазған облысында. Оның өзінде ақындардың ізі суық болған кез, бұрынғы ақындар кетіп қалған, кейінгі ақындар жоқ. Мысалы екі мекемені айтыстырып Жезқазған мыс комбинаты мен казмедстрой тресін, соның мәтіндерін өзім жазып шығамын. Мына жақтың айтысы, мына жақтың айтысы, мынаның жауабы деген сияқты. Соны домбырастайдың өлеңге құмарлығы бар жігіттер болды. Сұлтанғазы Жылқыбаев деген, Мәлік Алтыруов деген, Бағдат Мекеев деген, соларға жаттатқызып, айтқызып, студияға осындай адамдар жинап, алғаш телевизиялық айтыстарды жасадым. Міне осылай менің айтысқа келіп жүрдім. Кейін Алматыға ауысып келгеннен кейін республикалық теледидардың әдеби драмалық хабарлар бас редакциясының бас редакторы болдым. Мүмкіншілік көбейді, республикаға шығуға мүмкіндік болды. Содан 84 жылғы наурыз айынан бастап республикалық айтыстарды бастап кеттік.